Қазақ ұлттық өнер университетіне 25 жыл. Осы жылдар ішінде ол шын мәнінде отандық шығармашылық жоғары оқу орындары арасында көшбасшыға айналды. Осыдан 25 жыл бұрын, 1998 жылдың 31 наурызында Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен жаңа елордамыз Астана қаласында Қазақ ұлттық музыка академиясы құрылды. Оны атақты скрипкашы Қазақстан Республикасының халық әртісі профессор Айман Мұсақожаева басқарды. Ол республиканың ең үздік оқытушыларын жинай отырып, шынайы кәсіби команда құралды. Ашылған сәттен бастап, музыка академиясы және осы жылдар ішінде жоғары оқыту стандарттары қойылды. Оқу үрдісі жүйеленді. Едәуір ғылыми және шығармашылық әлеует жинақталды. 2009 жылы Қазақ ұлттық музыка академиясы Қазақ ұлттық өнер университеті болып қайта құрылды. Жаңа шығармашылық мамандықтар ашылды. Қазіргі таңда университетте балон үрдісінің және халықаралық білім беру стандарттарының қағидалары табысты іске асырылуда. Жаңашыл оқу бағдарламалары әзірленді. Үлкен ғылыми әдістемелік және концерттік қызмет жүзеге асырылды. Қазақ ұлттық өнер университеті танымал таланттардың ұясы. Жыл сайын оның оқушылары мен студенттері әртүрлі халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаттары атанады. Университеттің дарынды студенттері ұлттық өнерімізді шетелде абыроймен көрсетіп, насихаттай отырып, әлемнің үздік сахналарында табысты өнер көрсетеді. Кинофестивальдерге, халықаралық көрмелерге қатысады. Қазақ ұлттық өнер университеті үлкен халықаралық қызметті жүзеге асырады. Еуропалық консерваториялар, академиялар және жоғары музыкалық мектептер ассоциацияларының мүшесі болып табылады. Көптеген шетелдік жоғары оқу орындарымен ынтымақтастық туралы меморандумдарға қол қойылды. Университет жұмысының басты нәтижесі және мақтанышы оның түлектері. Университет жыл сайын жоғары санатты мамандарға өмірге жолдама береді. Олар республикамыздың оркестрлерінде, филармонияларында, театрларында, жоғары оқу орындарында табысты түрде еңбек етуде. Мерейтойлық жыл болашақта жаңа табыстардың және жетістіктердің бастауы болсын. Ал университеттің үздік дәстүрлерін сақтау, уақыт талабын сезіне білуі сенімді түрде алға басуға және өнердің дарынды жасампаздарының ұрпағын көбейтуге мүмкіндік береді. Кеш шары құрметті ханымдар мен мырзалар. Қазақ ұлттық өнер университетінің 25 жылдық мерейтойына арналған концертке қош келдіңіздер. Осыдан 25 жыл бұрын еліміздің бас қаласында Қазақ ұлттық өнер университеті құрылды. Иә, қазір Қазақ ұлттық өнер университеті өнер саласында білікті мамандарды дайындайтын еліміздің ірі жоғарғы оқу орындарының бірі болып табылады. Университетті құруға идеялық шабыт берген оның ректоры, атақты скрипкашы, Қазақстанның халық әртісі, Қазақстанның еңбек ері профессор Айман Мұсақожаева. В основе университета искусств заложена идея непрерывного образования, дающая возможность пройти полный путь с первых шагов в мире музыки до полного овладения профессиональным мастерством. Сөз Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Алтай Сидырұлы Көлгіновке беріледі. Қайырлы күн, құрметті ханымдар мен мырзалар, қадірменді өнер азаматтары, құрметті қонақтар. Мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлының құттықтау хатын оқып беруге рұқсат етіңіздер. Қазақ ұлттық өнер университетінің ұжымына, қадірлі ұстаздар, құрметті университет ұжымы. Баршаңызды Қазақ ұлттық өнер университетінің құрылғанына 25 жыл толуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл бір ұжым үшін ғана емес, бәрімізге ортақ қуаныш. Сіздер төл мәдениетімізді дамытуға өлшеусіз үлес қосып келесіздер. Оқу орны ширек ғасыр ішінде өнер саласының білікті мамандарын даярлайтын шығармашылық шеберханасына айналды.
талай дарынды шәкірттің беделді әлемдік додаларда топ жарып жеңімпаз атануы соның айқын дәлелі. Бұл білім ордасынан көптеген майталмандар шыңдалып шығып, еліміздің мәдениетін дамыту жолында тер төгіп жүр. Олардың қатарында Қазақстанды әлемге танытқан саңлақтарымыз да аз емес. Осы орайда жастарға білгенін үйретіп, тәлім-тәрбие беріп жүрген ұстаздар қауымына және университет ұжымына шынайы ризашылығымды білдіремін. Еңбектеріңіз жемісті болсын, сіздерге зор денсаулық, бақ, береке және толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Қошеметтеріңіз. Құрметті Алтай Сейдірұлы, тілек ақпейіліңізге мың алғыс. Құрмет достар, бүгінгі мерекелік кешті Қазақ ұлттық өнер университетінің шығармашылық ұжым, әр кафедраның студенттері мен оқытушылары және түлектері ұсынады. Олай болса, мерейтойлық концертімізді бастаймыз. Ayar gülgü kaşar.
Thank you.
жазылғандай қарадың ба біз туралы Ромео махаббатта арымда ғашықтарда Сонда Монтеккиге асықтым ба? Атымызды тарысып ұтып одан да. Жар болайық, махаббатқа оранған. Махаббаттың тамырына байланып, жынданардай болдым басым айналып. Кете көрмей қасымнан. Менің дағы сырым осы жасырған. Мәңгі кеткім келмес сенің қасыңнан. Білмеймін, білмеймін. Олай болса үйлен, отау құрасың. Неке деген махаббаттың куәсі. Жарайды, Джульетта. Жарайды. Сау бол, Джульетта. Қош болдым. Джульетта, сүйем сені. Ромео! Эй! Кім келгенін қараңдар. Тибальт қой мынау жараңдар. Дауыл соқты екен деп қай жақтан желкенің келіп табанда жатылып кетіп жүрмесін. Ей, қожайым бар да, ит батыл. Әлгі Ромео дегендерің қайда жүр? Ромео! Тағы біреу келді. Тибай, бекер келмеген ау біздерге. Шаршамайды ол бір нәрсені іздеуден. Бүгін бекен, ертең бәлде жазба деп, таңдаймын деп. Жолықпасын тазға тек. Ей, көпіресің. Адам қалай өзгерсін. Ана Ромеоң айт тез келсін. Себебін сұраса не дейін? Қорықпа, мен оны жемейм. Жесең қақаласың ғой. Тибальт, бүгін өлік. Тұрмын сенен жиіркеніп. Күйден керіп, сайрап тұрып. Кетесің ау, бүгін құрып.
Сермиз мүнсиз жүдеси куас Баттасын бүгін Уйкуга тыныш Тыңда Тибальт Бүгін өліп Эй мұлжын Жөніңді білсең Мен сері болсам Ақымақсың сен Сүйенесің сайрап Мына тіл жағыңа Айдалаға лаққан Жырларыңа Шық сорын байғос Боқ морын күшік Қайнайды сорың Қолыма түсіп Әлме құты Құрыдым дей бе Мырзалар шайтанның Бейғыла құрсын тек Құдайым жаратқан Бізді мәр сүрсін деп Сүйсін деп Era forte il vento sulla vega terrazza davanti al golfo di Sorrento uno mi abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto poi si schiarisce la voce era il comincia il canto te
potenze della lirica divenir dramma in falso. Chi con un potrucco con la mimica può diventare un altro. Ma due che ti guardano così vicini e veri ti fanno ascoltare le parole confondendo i pensieri. Così diventa tutto piccolo anche le notti là in America. Ti vuol te vita la tua vita già tra la scia di un'elica. Te voglio buone assai, shaken by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to
Как известно, красят не годы, а заслуги. Главная заслуга университета искусств и его гордость – это его выпускники. Я, бүгінгі таңда олар еліміздің көптеген шығармашылық ұжымдарына және білім беру мекемелерінде, алыс және жақын шетелдердің кәсіби ұжымдарында табысты еңбек етуде. Қазақ ұлттық өнер университетінің қабырғасынан көптеген әншілер, музыканттар, артистер, режиссерлер, суретшілер, театр және кино жұлдыздары шыққан. Без преувеличения можно сказать, что университет искусств формирует духовно-интеллектуальную элиту Казахстана. Бүгінгі мерекелік кеште өз жоғарғы оқу орнын құттықтау үшін әр жылдардағы түлектер де арнайы келді. Олар университеттің шығармашылық өміріне қызығушылық таныта отырып, оның жетістіктеріне бірге қуанады. Тіпті осы жерде жұмыс істеп, дәріс беріп жүргендер де бар. Концертімізді әлемдік опера классикасының жауһарлары жалғастырады. На сцене главного театра страны выпускники Казахского национального университета искусств, признанные мастера оперного искусства. Встречайте! Oh,
Күн көр көре
басылбай жамғырларда бес ғұмырымның болған сәні жастықтың ең қызықты арман шағы жалындап күші тасып қаны тулап адамның ақыл ойы толған шағы кездер дансайт адам пайдалы өткен ерліктің алдаспаның байрақ еткен ескендір 25-те әлемді алып атаға наполеонның айға жеткен жастық ай Парақ мініп жеткен аспан, тәуекел қайығымен көкке басқан, ер жоқан қашқар барып орден алып, абырай 25-те мектеп ашқан. Арғымақ шатқан сайын бауыр жасқан, азамат жалындаса бәрін осқан, Сәтбаев 25-те кеңді зерттеп, ал Шәмші Әнұранның әнін жазған. Жандырды жастық оты қасымдарды Әлихан Міржақыптай асылдарды 25 атқа қонып жұлдыз болып тарихты өзгертетін жасың мәңгі
Attraverserai tradimenti e fedeltà, qua se negherai in un mare di bugie. Poi arriverai dove il cuor ti porterà e per te sarà più bello che ci sia. Ti condanna e ti giustifica, ravvolgente e magnifica, croce ed inizio fine, ed inizio è la passione. Dentro il gesto che farai, non voltarti se la paura chiamerà. Cosa vuoi ci sia, questa storia ti darà il dolore che più dolce che ci sia, ci sia. Condanne ti giustifica, avvolgente e magnifica, croce ed inizio fine, ed inizio è la passione tua. Croce. Махаббат бер маған.
Құрмет ағайын, бәріміз айтып отаймыз ба? Жабырға мұнайды Ай, құлақсам аспандағы Сен мені бекетті сұраймын Тақтырдың баспандағы Махаббат бер маған, тақтыр Махаббат бер маған Махаббат бер маған, тақтыр Жүректі қозғаған Жанымды жалынға оран Өзілмей бастыған Махаббат бер маған, тақтыр Махаббат бер маған Ешқашан ешкінде ешкес болмаған Бұл өмір арманнан тұрады Қол жетпес асқақ бәрі Үлкен рахмет. Ассаламу алейкум. Рахмет үлкен. Рахмет. Рахмет үлкен. Рахмет үлкен. Ассаламу алейкум. Рахмет. Құрмет ағайын. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум.
Рұқсат болса, бәрімізде дәл осындай көңіл күймен қайырмасын бір рет айтайықшы. Сәл пәлу, сіздердің арқаларыңызда, сіздердің қосылып шырқағанның арқасында кішкене өзімді үлкен әртіс сезініп қалайыншы. Рұқсат болса. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған, махаббат бер маған тағдыр. Özümüm astağan Mahabbat ber mağan tağdır Mahabbat ber mağan Yeş kaşan iş günde iş kez Bulmağan Yeş kaşan Yeş günde iş kez Үлкен рахмет. Құрметті ағайын. Үлкен рахмет. Ап, сімілі. Рахмет. Үлкен рахмет. Алла разы болсын. Құрметті ағайын. Қазақта керемет сөз бар. Әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер дейді. Алып анадан туады дейді. Мына күллі қазақ елін, қазақ елін ғана емес, күллі өресі биік, талғамы бөлек, үлкен әлем бойынша тыңдарман қауымды тамсандырып жүрген біздің өнердегі анамыз, Қазақстанның еңбегері, біздің ең сүйікті ұстазымыз, қошеметтеріңізбен Айман Құжабек қызы! Сіздердің рұқсаттарыңызбен, құрметті ағайын, ұстазыма мың мәрте басымды үйіп тұрып, рахмет айта отырып, қазір сахнаның сыртында мына гүлдердің бәрін сіздердің рұқсаттарыңызбен табыстасам деп ойлаймын. Рахмет үлкен. Және де сіздердің ыстық ықыластарыңызды көріп, 30 сағат жол ұшып келгенімді ұмытып кетіп, жаңағыда бір керемет әсерде отырмын. Жақсының жақсылығын айт, нұр тасысын дейді қазақта. Халқымыз негізі дана халқы қой. Сол себептен халқы даналығынан атты өтпей осы тұрған жерде университетіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырып отырған кеште Айман апайымыздың маған деген жасаған ұстаз есебінде көп деген жақсылықтарына мың мәрте тағы да рахмет айтқым келеді. Қасымыздағы барлық бірге оқыған бауырларымыз, группаластарымыз қазіргі таңда биік дәрежеге жетіп, бәріміз бір концерттің аясында бас қосып, сіздердің алдарыңызда өнер көрсетіп жүрміз. Бұдан асқан біз үшін үлкен бақыт жоқ. Кезінде жатақханада бәріміз бірге тұрып, бірінші курстан екінші курсқа секіріп, екінші курстан үшінші курсқа секіріп сөйтіп, апайымыздың бастамасымен Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті болып, түлегі болып шықтық. Мақтанамын. Рахмет үлкен. Айман апай, рахмет сізге үлкен. Рахмет!
Қазақ ұлттық өнер университетінің 25 жылдығына арналған гала-концерт өз мәресіне келіп жетті. Казанский национальный университет искусств достойно встречает свой 25-летний юбилей. Гордится яркими страницами своей истории, именами тех, кто стоял у истоков его создания, кто обеспечивает его авторитет и востребованность сегодня. Өнер университетінің ұжымына Қазақстанның мәдениеті мен өнер саласындағы еңбектеріңізге сарқылмас шабыт, табысты еңбек және шығармашылық жеңістер тілейміз. Қазақ ұлттық өнер университетінің мерейтойы құтты болсын! Әрдайым еліміздің өнері биіктерді бағындырып, көк аспанда шаттық әні, шаттық жыры қалықтай берсін. Біз сіздермен қоштаспаймыз, біз сіздерге келесі де кездескенше аман, сау болыңыздар дейміз.